сәлеметсіздер ме, құрметті менің каналыма кіріп қарап жүрген қауым. Бүгін сіздермен біз мына помидор, бұрыш, чеснок қосылған огонек деген, кішкентайымызды огонек деп атайтынбыз, білмеймін қалай аталатынын, соны сол сұйықтықты дайындаймыз. Оны қыста да, көктемде де қай кезде жегіңіз келсе жей беруге болады. Қыстың күні кетчупты жақсы көретін балаларыңыз болса, сонда кетчуптың орнына осыны тамаққа болсын, палауға болсын, кез келген тұздық болып та есептеледі, қолдана берсеңіз. Мына кеше Алтын Ордадан бір коробка помидор алып келдік, 25 кило екен. Оны 10 килодайын аламыз, құдай қаласа. Содан кейін перец 6 килодай, сосын кейін мынау сарымсақ 1-2 килодай. Енді осының бәрін жуып тазалап, етшеккіштен өткізіп қайнатып аламыз. Мені бәрін жуып тазалап, етшеккіштен өткізіп отырмыз. Қызанағымызды, бұрышты, мына чеснокты да, мынау жаңағы жұмысшы стол бәрін дайындап, мына жақта аларын жуып тазалап. Міне көрермендер, барлығы помидор, анау бұрыш, сарымсақ бәрі етшеккіштен өткізіліп қазанға келді. 15 киласын алдық помидордың, сосын бұрыштың 5 киласы, сосын мына сарымсақтан 2 кило. Енді бұл қайнап шыққаннан кейін 1 сағат қайналады. Сосын барып жауап береміз ба. Мені қайнап атыр. Енді бір сағаттай қайнатамын да жауап аламын. Мені қайнап атқанда 1 сағаттың көлемі болды. Қазір мені жабуға дайын. Айтар кетерлігі, 4 ас қасық тұз қостық. Тұзын көріп, өздеріңіз қоса беріңіздер. Сосын 1 ас қасық бітер кезде 5 минут бұрын осыз қосып беріңіз. 90% болды. Мені қараңыз, ана төмен түсіп тұр. Суы тартылып, қазірін жаба беремін. Мені қандай керемет тағам шықты. Ені помидордан жасалған. Бұл біз 15 кило помидор мен 5 кило бұрыш, сосын 2 кило сарымсақ алғанбыз. Содан мына шыққаны 12 литр. Мына жерде 11 литр, біреуін көршім алып кетті жаңа. Сонымен 12 литр таза, ештеңе қосылмаған, өзіңіз қайнатқан помидор, бұрыш, сарымсақ қосылған керемет қыстың күні жеуге дайындалған тағам шықты. Енді осылай менің рецептім бойынша, менің әдісім бойынша жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.